Үкіметтің кезекті отырысында азық-түлік жай талқыланды. Премьер-министр бірінші кезектегі қажетті тауарларды мұлайтуға бір ай уақыт берді. Осы аралықта тиісті өнімдерді өндіруге пәрмен беретін кешенді жоспар жасалынуы тиіс. Бұл ретте жергілікті әкімдерге де зор жауапкершілік артылып отыр. Ал әкімдер ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілер мен сауда орындарын тауар өткізуші жүйенің инфрақұрылымы объектілерімен байланыс қамтамасыз етіңіздер. Бұл ретте ауыл шаруашылығы министрлігі бір айдың ішінде нарықта отандық азық-түлік тауарларын молықтыру жөніндегі кешен жоспары қабылдасын. Премьер-министр 3 жылдан кейін Қазақстан ішкі нарықты толықтай қамтамасыз ете алатын өнімдерді де атады. Олар құс еті, ет, сүт, қант, алма. Асқар Маминнің бұлай деуі де тегін емес. Келесі 3 жылдың ішінде жаңа құс фабрикаларын, ет комбинаттарын, сүт, қант зауыттарын іске қосу жөнінде бірқатар нақты шаралар қабылдап, алма бақтарының ауданын ұлғайту жоспарланып отыр. Ал экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев балық өсірудегі кемшілікті жайып салды. Еліміздің балық өсіру әлеуеті әлдеқайда жоғары. Мәселен, бізде 600 мың тоннаға дейін балық өсіруге болады екен. Алайда бұл шаруашылық әлі де ақсап тұр. Министрдің сөзі, қолда барды ұсата алмасақ, бизнеске берек дегенге сайды. Осыған орай әкімдіктерге балық өсіру потенциалын ескере отырып, су айдындарын бизнесін қарамағына беру бойынша және балық өсіруге жаңа перспективалы су айдындарын анықтау үшін инвентаризация жұмыстарын жүргізуін сұраймыз. Ал Дәруменге бай алмаға қашан жаримыз? Ауыл шаруашылығы министрі ол үшін ұсақ шаруашылықтар мен жеке қосалқы шаруашылықтарды кооперативтерге біріктіру қажет дейді. Ал жаңа бақтар отырғызуды негізгі бақ шаруашылығымен айналысатын Алматы, Жамбыл және Түркістан облыстарына, Шымкент қаласына шоғырландыру ұсынылып отыр. Мақпал Рыспаева, Нұргелді Сәдуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.